12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Өз пердесін телеарна төрінде ашар, Сусағанның өнерімен шөлін басар. Таланттардың нұр шашып талабына дем береді бағдарлама көңіл ашар. Сенбінің кешінде барлық жұмысын бітіріп, экранның алдына жайғасқан көрермен кеш көңілді болсын. Назарларыңызда әдеттегідей қалжыңмен сырлы сұхбат араласқан көңіл ашар бағдарламасы. Және оның жүргізушісі мен Ақбота Дүйсенбай. Бүгін бізде қонақта шоумен Асаба Бердібек Қайырбек. Қарсы алайық. Қош келдіңіз. Саламатсыздар ма? Қош көрдік. Жалпы құрметті қонақтар, құрметті көрермендер, бүгін мінекей көңіл ашар бағдарламасына сіздердің осылай шақырғандарыңызға көп-көп рахмет. Мен үшін бұл да бір құрмет, керемет сұхбат болады дегеніне сенімдімін. Тамаша. Бердібек Қайырбек, Асаба, лақабаты мистер Бердібек. Туған жері Қостанай облысы Амангелді ауданы Шалдама ауылы. 7 сәуір 1998 жылы дүниеге келген. Бос уақытында атқа мініп серуендеген Натат, неміс халқының ұлттық тағамы штруделді сүйіп жейді. Сүйікті әні Қанат Үмбетовтің орындауындағы сүйікті етші. Өмірлік ұстанымы адамгершілік, ізгі қасиет. Әуелі өзіңізбен жақынырақ танысайық. Біздің көрермендерге де, бізге де қызық. Қай жердің тумасысыз? Жақсы. Қай жерден шықтыңыз? Амангелді ауданы, Жалдама ауылында дүниеге келген. Сол мектептерде, сол ауылда оқып, білім алып, 11 сынып бойы. Сосын Астанаға оқуға түстім. Жоғары оқу? Жоқ, колледжге. Бір қызығын айтайын, бізде 11 оқушы болды. Соның ішінде ОБТ-дан мен ғана 2 алып қалғанмын. Таңдау пәнін 2 алып қап, сөйтіп Астанаға колледжге түстім. Колледждегі оқуды до конца бітіре алмай, соңына дейін бітіре алмай, кішкене бұзықтауым бар тұғын жас кезінде. Қостанай әлеуметтік техникалық университетіне түсіп, сол университетте юриспруденция мамандығын аман есен бітіріп шықтық. Қазір шүкір, тамада жұмыс. Асабасыз, иә? Жалпы осы бір асабалық алаңға келгеніңізге қанша жыл болды? 7 жылдай болып қалды. Жалпы 7 жыл болып қалды, бірақ та өзінің тәтті жерлері бар и және де қатты жерлері болып қалды мен үшін. Кейбір кісілер бастаған кезінде бұл кәсіпті прогресстер дейді ғой енді. Жақсы кетті де, ал бізде енді әдемі бастап келе жатқан кезінде карантин басталып қалды. Карантиннан кейін уже 2 жыл пока халық есін жиғанша сонымен қатты жерлері болып қалды. Ал енді айтады ғой, әр сынақтың өзінің ар жағында жақсылығы бар деп. Ал қазір Аллаға шүкір, өз еңбегіміздің арқасында, халықтың арқасында, халықтың қошеметіне иеленіп жүрміз. ОБТ-дан 2 алсақ та қазір халықтың алдында жақсы көретін ұлдары болып жүрміз негізгі. Аллаға шүкір. Сонда айтып жатады ғой мынау, мектепте алған баға өмірде әсер етпейді деген сияқты. Соған өзім көзім жетті. Біраз енді жас түлектердің кешін жүргіземіз ғой. Сол кезде де осы әңгімемді айтып қаламын. Ең бастысы адам болып қалу, адам болып жүру және де өз мақсаттарына жету. Мысалға сіз юриспруденция таңдадыңыз ба, или ғарышкер боласыз ба, или журналист боласыз ба, бірақ енді өзіңіздің қалағаныңызды, жүрегіңіз қалаған дүниені істесеңіз, махаббатпен сол өзіңіздің қойған мақсаттарыңызға, арманыңызға жетесіз деп ойлаймын. Қостанай халқы сізді шоумен деп таниды. Енді бір 5 асаба немесе асабалардың ішіндегі топ дейміз қазіргі тілмен айтсақ, соның бірісіз, иә? Енді өзімнің халқым үшін, мені жақсы көретін халқым үшін топ 1-мін или топ 5-мін сондаймын. Ал мені де жақсы көрмейтін халық болады мысалға. Мені ұнататын халық болады, мені қалайтын, мені қаламайтын халық болады. Сонда енді әр халықтың өзінің тамадасы бар. Солай бөлеміз, өйткені осы жақында ғана сондай сұрақтар болған. Кішкене сол сұрақтардан кейін кішкене провокациялар кетті да, ол кезде енді интернет жоба болды ол. Сондықтан да бұл сұраққа өте қатты былай нақты жауап бере алмаймын. Менің жауабым осы, менің халқым бар, басқа тамадалардың, басқа асабалардың өзінің халқы бар, әр халықтың өзінің асабасы бар. Біреуге шоумен ұнайды, біреуге сөзбен жүргізетін тамадалар ұнайды. Ал бірақ біз екі жақты бірге ұстауға тырысамыз.
шоуды да, и сөзді де, той деген енді ол жақта да тәлім тәрбе жатыр ғой. Біз көмесе халықты енді шоумен болғаннан өзіміз билейміз, халықты билетеміз, бірақ кейбір кісілерге ол дүние ерісі болып көріну мүмкін де. Сол үшін барлығын баланс ұстап тұру керек. Тойдың басынан бастап, аяғына дейін балансын ұстап, әдемі сондай тәрбиелі, тәртіпті ешкімді ренжітпей, барлығын да күлдірте біліп, солай жүргізу керек. Ал ренжітіп қойған кездеріңіз болды? Ренжітіп қойған кездерім болды. Болды. Ол енді әдейі емес. Енді жоғарыда айттық қой, сізді шоумен ретінде таниды. Және сіз әр, мысалы, үзіліс алып, костюміңізді ауыстырып отырасыз. Иә, басында ауыстырып отырадығым. Қазір енді бұл да бір ерекшелік қой. Жалпы асабалардың костюм ауыстырғаны ол өзімізге не интересіне, қызықсыз. Ал халыққа, бізді мысалға күнде көре бермейді ол халық. Қаншама алыстан келетін кісілері бар. Бірінші төлде жасыл костюммен шықсақ, екінші төлде кішкене халыққа да қызықтырақ болу үшін қоңыр костюм, қызыл костюммен солай шығамыз. Енді костюм ауыстырамыз, бірақ сценарий жағын ауыстыруын ойламаппыз. Бір сценариймен, бірақ костюм ауыстырып дейсіз ғой. Бір рет бір тойда сол сөз. Енді бұл да әзіл ғой, мен өзімнен. Бір тойда бір жас бала, 11-де ма, 12-де ма, аға, сіздер костюм ауыстыра бергенше сценарий неге ауыстырмайсыз дейді. Кішкентай баланың сөзі, сол енді кішкене миыма, санама жетті, дұрыс айтады. Біраз костюм ауыстырып керек емес, главный сценарий ауыстырып, кішкене импровизация қосып, солай халықпен жұмыс істесең, халыққа қалаулы боласың. Сол сөз, кішкентай баланың сөзі өтіп кетті мысалы маған. Қостанайда сол енді кішкентай қала ғой. Халықты барлығын білеміз, танимыз уже. Ана күнде тойға келетін халық адамдар жатталған шығар. Әрине, 50% туыс туғандар болып кетті. Сондай күнде көретін халық. Арасында жақындап айтамын, аға, тәте сіздер осы бүкіл зарплатаңызды тойға жібереді екенсіз ғой. Ол кісілер не күлерін, не жыларын, енді біздің менталитет сондай ғой. Бару керек, бармасаң бұл тойы болмайды. Солай болады. Енді қазақ тойшыл халық дейміз ғой. Тойшыл халық. Тойға қаншалықты ақша құртап, қаншалықты дайындалады? Сізден сол сферада жүргеннен кейін бәрін көріп жүресіз, бақылап жүресіз. Осы кредит алып, несие алып, той жасап жатады ғой. Соның бәрі дұрыс па? Оның бәрі енді нақты жауап беретін болсам дұрыс емес. Бірақ қазақта сөз бар, қуанышпен бөліссең көбейеді дейді. Ол сөздерді бекерден бекер біздің бабаларымыз қалдырып кетпеген. Расымен қуанышпен бөлісіп отыру керек. Ол енді үшіншіден. Және де бізде қазақта той жасағанда қазір енді той деп айтылады, но бірақ негізгі той деген той иесі үшін шығармашылық кеш қой. Шығармашылық кеш. Мен өзім түсінгенімде. Өйткені мысалға сіз той жасайтын болсаңыз, сіздердің әулеттеріңізде той болатын болса, біз күнде тойда жүрміз. Біз үшін той күнделікті біздің жұмысымыз. Ал кейбір кісілер үшін 10 жылда бір той жасайды. 20 жылда. Көптен күткен қуаныш болуы. Иә. Бір ұлдары 35-ке келіп, 30-ға келіп үйленеді. Аңсаған той мысалы. Ұлы той. Кейбір кісілерде сәбилері 17 жылдан кейін келіп жатқан тойлары бар. Біз бұл баланы 17 жыл бойы күттік деген секілді. Кейбір кісілерде мысалға 4-5 ұл қыздан сайды. Ол қыз келіп жатыр деп керемет үлкен той жасайды. Кейбір кісілерде 4-5 қыз ұлдан сайды, мұрагерін сайды. Сондай тойларда қонақтарын шақырап, өйткені былай қарап тұрсаңыз көрініп жаңа 17 жыл бойы. Ұлы той біреуге, бір кісілерге шығармашылық. Осы әулеттің мысалға Сәрсенбай әулеті ме, былай алатын болсақ, сол әулетте той. Ол кісілердің туған туыстары көп, Аллаға шүкір. И ол кісілер қонақтарын шақырады. Сізге ең қатты ұнаған жүрегіңіздің түкпіріндегі қалып қойған жақсы пікірлер бар ма сізге айтылған? Сіздің түсіңізге? Жақсы пікірлер көп айтылады, Аллаға шүкір. Сындар да көп айтылады. Бірақ сынға қарағанда енді жақсы пікір көп қой. Сынды сырттан айтады. Сол маған ұнамайды.
өзіңізге келіп, Бердібек, міне, мынау дұрыс емес, сен былай жасап жатырсың, негізінде былай істеу керек, деп емес сыртыңызда. Сыртымнан айтады, кейбір жеңгелерімнен, апайларымнан естіп жатам, кеше былай болып, былай болып деген секілді. Ал кереметтіліктерді көбінесе әжелеріміз айтады, сол кісілерден бат алғанды қалай мен. Өйткені жастардың көңілін табу ол кішкене оңайырақ. Өйткені осы заман талабына сай әр түрлі іс-қимылдар, күлкілі дүниелер айтсам, жастардың көңілінен шығам. Ал ол кісілердің көңілінен шығып атсам, нұрдың үстіне нұрды, келіп өз батасын беріп, аппараттың қасына жиналып жатқан кезінде, балам өте керемет, бәрі тамаша деп жатқан кезінде, жүрек нұрланып келеді ғой. Бәрі тамаша, ойдағыдай болып келеді бәрі. Жақсы. Жоғарыда айттыңыз, Наурызым ауданының тумасысыз. Наурызымда, қасында. Негізі ол Наурызымға жақын болған менде Амангелді облысына кіріп тұр. Сарадыр деген, Степняк деген жер бар. Сол жердің. Ата-бабам сол жерде туған. Өзім Жалдама ауылында оқып, өсіп өнгем. Енді туған жер деген өте керемет қой, ауылға деген сағыныш баяғыда емес қазір. Ауылға барсаң, ата-ананың үшін ғана барасың, үй үшін ғана барасың. Отбасыңыз сонда тұр? Отбасымыз әзірге сонда. Сол кісілер үшін барамыз, шаңырақ үшін. Ал енді баяғыда бірінші курста Астанаға да оқыған кезінде бірінші семестрге дейін жылап сағынатын ауылды. Өйткені еще және де біртілі Астананында ауа райы сондай болды да күзге өзі өте салқын болды. Сол салқынмен сағыныш салқына келген кезінде жүрекке. Ой, сосын бірінші семестр өткеннен кейін үйге барып, бір семестр өткенде жоқ, екі айдан кейін мен кетіп қалдым үйге. Шыдамадыңыз? Шыдамадым. Екі айдан кейін кетіп қалдым. Жоқ, демалыс кезі ғой. Барып, достарым маған әлімге дейін күледі. Сол қылығым үшін автобуздан түсе салып, жерді сүйгенім бар. Сондай сағыныш болды. Сондай сағыныш болды. Ауыл туралы әндер, керемет қой бәрі. Аллаға шүкір, отбасым түгел, әкем, анам, туған ағам бар алдымда. Інім бар, қарындасым бар, мен екіншісім дейді. Аллаға шүкір, ата-аналарымыздың дұғасы, бауырларымыздың тілегі, сол кісілердің арқасында қазір енді өзім үшін самғап жүрмін. Менің қанаттарым ғой. Кеңіңіз тілеп. Әрине. Мен өмірімде кішкене бір қара кезеңдер, қара кезең емес, енді мұңды кезеңдер болып қалған кезінде еркек біз ғой, енді бізде де кішкене болады ондай. Оны айта білуге бір өнер. Мен өзім айтып алғанымды жақсы көремін. Айтып, жүректе сақтап қалғанша айтып алғаным дұрыс. Мамкаға, анама звондаймын. Мама, осылай, папа, дұға етіңіздер мен үшін. Бір сәтте ғой. Қазірде ғана жүрегі нұрланып кетеді, сол батадан кейін, дұғадан кейін. Келесі күні ойлаған армандарым, жаңағы алға қойған мақсаттарым ешқандай кедергісіз болып отыр. Келін қашан алып келесің деймін? Ой, ол сұрақ енді көп қойылады. Әзірше енді болмай жүр, көбісі айтады, тормызсың ба, тойдың ортасында жүрсің ба. Анам айтады, балық суда жүріп шөлдейді демекші. Неге келін әкелмейсің, бізде немере сүйгіміз келеді деп. Енді білмеймін, бұл өмірде адам деген емес, Алланың қалауы болады. Қаншама жас отбасын көріп жатырмыз, өкінішке орай Қазақстан осы алдағы орындарды алады. Ажырасудан. Қателеспесем, Ресейден кейін ба? Иә. Екінші орында ма, үшінші орында ма, сондай ғой? Екінші орында. Не жүзі бойынша ойлаңыз? Иә, мен де соны көрдім. Соны көріп ап қорқасыз? Қорқам әрине, әртүрлі той көремін, әртүрлі адамдар көремін. Соны уайымдаймын, менде де осылай болып қалмаса екен. Сондықтан да нық қадам басқым келеді. Бұл өйткені үйлену, оңай үй болу қиын. Үйдегілерді айтады. Енді мамка асықтырған менде қадамын нық бас,
сосын әйел бала деген саған ол апарып сайтын зат емес. Ойласып барып алды. Ешкім масықтырғанына өте қатты не істемеймін. Енді тамадағы асабалардың көпсі ән айтады, немесе домбырада ойнайды деген сияқты. Сізде ондай өнерлік бар ма? Мен ән айтам. Мен негізгі әнмен келген сахнаға. Сахнаға ең алғаш рет анам шығарды ауылда. Бірақ ән айтатынымызды көрмедік. Ән дегенді тойда айтамыз. Әннен бірінші музыкант әнші болып бастадым. Сосын барып ауылда кішігірім отырыстарды балалардың арасында әзіл жаңағы күлдіртіп отыратынбыз. Сосын барып осында негізгі ән айтып бастағаннан кейін көрейінші дедім, той басқарайын деп. Ағаларым бар, Аллаға шүкір. Осы Қостанай облысы бойынша, Қостанай бойынша тамадалардың ішінен ең ұстазы көп, ағалары көп, жалғыз асабы мен шығар. Сондықтан да сол кісілердің де арқасы бар. Соларға қарап бағдар алдыңыз, иә? Үйрендіңіз? Әркімнің жақсы жақтарын аламын. Жаман жақтарын бүйтіп қойып қоямын. Ол кісілерді айтады, мына жағымды алма, мына жағымды ал, сонда өсесің деп. Ән айтып бастадым дедіңіз. Ән айтып бастадым. Және өнерге келген анам деп қойдыңыз. Сол кісі алып келді 2011-2012-де. Мен сол халықаралық золотой микрофон конкурсында лауреат атағын алғам. Сол кезде де мен топ-5-те жүретін. Мәссаған. Жүрген жердің ең үздіктерінің арасында дейсің? Сол, тұрсам. Тұрсам, үмітті ақтауға маған сеніп отырған кісілердің. Қандай ән айттыңыз? Саржайлау деген өлеңді айттым, және де Алатау. Алатау, ол кезде марқұм Кенес Дүйсекеев деген кісілер жюриде болды. Ол кісілердің алдында өлең айту деген ол. Екінің бірі енді айта алмайды, мен де кішкентай кезімнен сұлух болмаған. Менің ұстаздарым сұлухты енді үйретті, тырысты. Кішкене бар ғой енді базада. Бірақ мысалға алып тұлға байсалдау деген кезде мен былай санап отырдым. Алып тұлға байсалды, манаураған Алатау. Қолым қалтада, қалтымның мына тұрады, есі санап тұрамын. Сондай нелер болған, сосын бар. Енді ақында-бақында бірде білім алу керек болғанда. Дауысы да реттеу керек. Оның бәрі еңбекпен келеді. Жақсы. Енді тойдың ортасында жүрсіз, түрлі әндер айтылады, жақсысы бар, жаманы бар. Енді ішінен бір жақсы көріп, сүйіп тыңдайтын әндеріңіз бар шығар. Әрине, өзіме қатты жүрегіме жақын керемет әсем әндердің бірі Бәйтерек тобының «Сен» деген әні бар. Мұң тұндырып жанарын, жылдарым жылжып барады, жүрегім мәңгі жаралы. Өтер көктем, өтер күз, қалайша жаным екеуміз, табысса алмай кетерміз. Сен нәзік жүрегімді өзің жылаттың, мен жан жүрегімді әнмен жұбаттың. Жаным сәулем, оу-оу, сен нәзік жүрегімді өзің жылатпа, шыңға шықтар қосылмайды бірақтан. Арман әнім. Тамаша. Енді сіз жаңа жоғарда айттыңыз ғой маған. Алматыдан келгем, дауысым сәл қарылып тұр деп, сонда да қинап ән айтқызып жатырмыз. Кешірім сұраймыз. Жоқ, бәрі тамаша. Қазір Аллаға шүкір кішкене дауысым емделгені, кішкене погода, ауа райы солай болып, давлениемен жүріп кішкене той басқарған бар тұғын. Сол кезде бір қатты, өте қатты шыңғырған да жоқ, өте қатты связканы құртатындай сөйлеген де жоқ, бірақ соның ықпалымен сол күні дауысым кетіп қалады. Мүмкін ауа райы жақпаған шығар. Мүмкін, ол да бар. Сосын әйтеуір аман есен тойымды басқарып өттім. Келесі күні таңертең тұрсам, тамағым істемейді. Дауысым жоқ. Сосын 14-не дейін емделеді шығар деп, 10 күні біз Алматыға ұштық. 11 күні, 12 күні, 13 күні дауыс әлі солай. Әлі орнына келмейді. Той иесімен кездестік. Той иесі намазхан кісі екен. Менің досымның анасы
андай болған жоқ та, балам сен жүргізе аласың ба? Деген секілді сұрақ болған жоқ. Балам мен дұға етемін. Мен сен үшін дұға етемін. Тойымыз аман есен өтсін деп. Той 14 күні басталды, дауысым жоғары. Сосын анасы келді де, екінші уақыт тұғын. Қазір мен дұға етемін, тойды басқарып шығасың. Ештеңе етпейді. Саған сенеміз. Той дауысы деп тұр әлі. Той басталайын деп жатыр. Анасы намазын оқып кеп, дұғасын тілеп келген анамыз. Сосын барып микрофонды алдым да. Бісміллә деп бастадым. Халал той, керемет той болды Алматыда. Бісміллә деп бастадым. Ал құрметті хандар мен мырзалар деп тұрсам, дәл осы дауыс солай шығып тұр ғой. Өзім де таң қалдым. Той 6 сағат бойы болды. Алматының халқы риза болды. Керемет андай. Әзірге көнет, сондай күшті-күшті халықтар болды, күшті-күшті қонақтар болды. Той бітті, той біткеннен кейін дауыс жоқ. Қызық, иә? Дұғаның сондай кереметі деп, күші деп айтуға болатын шығар. Жалпы сізді қанаттандыратын не? Ата-аналарымыз, туыс-туған, бауырлар, жолдастар деп ойлаймын өзі. Қазағымызда сол ғой. Солардың көмегі, солардың жылы сөздері. Сол кісілерден қолдау, солай қанаттанамыз. Ал бірақ басқа қанаттанатын енді білмеймін. Енді жақсы, негізі бізге осыған дейін көңіл ашар бағдарламасына бірнеше асаба келді қонаққа. Әртүрлі жастар, әсіресе үлкен жастағы асабалар айтады, жастар қазір шоуға қатты берілген дейді. Кейде әзілді де аса көп айтып жүруі мүмкін, артық айтып жүруі мүмкін деп өздерінің бір көңіл толмаушылық, реніштерін білдіріп жатады. Сіз оған қалай қарайсыз? Дұрыс, ағаларымен 100% келісемін. Өйткені олар бекерден бекер айтылған жоқ, ол біріншіден айтқанымен жастарға сын болса да, ол кісілер уайымдап, жаны ашып айтып жатыр. Өйткені сол балалар сондай шектен шығып, кетіп, өз-өздерін жоғалтып алады да бұл жолда. Ал ол кісілердің сондай керемет, ол кісілер біз үшін лайфхак қой. Алда жүрген сондай керемет. Кейбір жастар намыстанды, ой жоқ, өзіне көп алады, ақыл айта береді деген секілді болады. Ал ол кісілер, жастар түсіне білу керек, ол кісі өз ақылын айтып отқан ұрсып, бір жағынан ақылын айтып жатыр. Өте дұрыс келсем, бізде де мен де өз өзім шоумен болып бастадым, көп билейтұғым. Енді осыдан 3-4 жыл бұрын той басталдыма, той біткенше бейлей берем, мүніше түрді ысықимылдар жасайым. Ал бірақ қазір кішкен өсе келе, өзің жаңа басында да айтып кеттім, өзің тактикасы бар. Біздің тойда, андай кереметтен дейінде, өзіміздің арамыздағы сөз бар да, қудыртыл деген секілді. Сол секілді олар қудыртып-қудыртып, күшілеп, күлдіртіп-күлдіртіп әп келетті, ол әзілдері де керемет. Жүрек келеді. Өмірден алып, сосын сонда жылатып алады. Әбізетіне. Сондай тактикамен халықпен жұмыс істесең, сонда риза болады. Енді біз манадан бер сұхбаттасып отырмыз, иә? Біз керемет сұхбат болып жатыр. Сіздің андай қызбаған дегеніңізді байқап отырмыз. Бірақ жігіттің бойында қандай-қандай қасиеттер болғаны дұрыс? Жігіттің бойында қазіргі кезде енді көбінесе жауапкершілік болу керек ең бірінші. Жауапкершілік болу керек. Және де қалай айтсам екен, жігіт еркек болу керек қой. Еркек дегеніміз ол өз сөзінде тұра білетін, өз айтқан ісін орындай алатын. Және де мен де алдынан бері ұялып отырмын, уақыт келмей қалып жатты, бірақ мен өз басым сізге осында өзім көздеп отырдым. Келем деп айтып қойғаннан кейін? Иә, әрине, келем деп айтып қойып, вообще ұмытып кетсем, сіздің сообщение жұмыс жауап бермесем, бұл мен жағымнан еркектік болмайтын еді. Сондықтан да өз өзімді тұрып, істеген уәдесін жасаса, ол еркек. Өйткені неге айтып жатырмын? Қазіргі біздің қазіргі таңда өте көп жігіттері бар. Енді оның ішінде менің достарымның арасында да бар. Айтады, істемейді, көңіл қалады. Енді ең бірінші қасиет сол деп ойлаймын. Ерге тән мінез болу керек, бір сөзбен қорытындыласақ. Сіздегі арман мен мақсат не? Арман мен мақсат өсу, өну,
алдыда болу. Сондай мақсаттар көте көп. Енді счастье любит тишину дейді ғой. Өте көп арман мақсаттарымды айта бермеймін. Көп сұрайды. Мен аласың ба, бетесің ба, осында жағдайға жеттім. Айтпай. Мен еш нәрсе айтпаймын. Өйткені бір кісіге бір өзің планыңды айтсаң, жоспарыңды айтатын болсаң, ол кісі тіл көзді болуы мүмкін. Әдейі тіл көзді тигізбейді, бірақ ішінен молодец деп қалса. Қызық қалса, иә? Иә, бітті. Ол күйіп кетеді бәрі. Сондықтан да арман мақсаттар көп. Бірақ енді көбінесе мен анам айтады, сен бір ән жазғанды қалаймын дейді. Бірақ мен қазіргі таңда өте қатты әнге берілгім келмейді. Бірақ мен өзім сенімдімін, өйткені сол кісінің қолдауы бар, батасы бар. Бір күні бір ән шығарамын, сол атады. Қазіргі де әншілер солай ғой, бір ән шығарады. Қаншама мықты-мықты еңбектеніп жүрген жігіттер, қыздар бар. Қаншама ән шығарып отыр, бірақ әлі атпай жатыр да. Бірақ мен сенімдімін, бір күні бір ән шығарып. Халыққа өтпейді, иә? Иә. Енді бір анамның бір арманын орындауға тырысып жүрмін. Тырысам, соны қолға алатын шығармын деп ойлап отырмын. Халық сүйіп тыңдайтындай бір ән болса деп ойлайсыз? Иә. Қоржыныңда. Сол болса жақсы болатын еді. Бір әнмен жүре бересің ғой, рахат. Той қорасың. 300 мың бір келіп кетуі мүмкін. Жақсы. Енді ақшаны айттық қой. Ақшаға тоқталайықшы. Ең қымбат нәрсеңіз не? Ең қымбат нәрсе дүние жағынан ба или рухани жағынан? Сіздегі ең қымбат нәрсе? Мендегі қымбат нәрсе? Ой, мен айта алмадым оны. Мендегі қымбат нәрсе? Ох, керемет сұрақ. Прям ойланып қалдым. Енді қымбат нәрсе ол мен үшін рухани жағынан отбасы. Отбасы жақсы. Ал материалдық жағынан? Материалдық жағынан. Қымбат нәрсе ол мен костюмдерім шығар. Өйткені көбінесе қазір халық киімге қарайды. Киімнің бәрі жақсы болу керек, бәрі тамаша болу керек. Сосын халық өз ақшасын, бағасын береді. Ең қымбат костюм қанша теңге тұрады? 150 мың қалды. Маса. Енді жаңа жоғарыда айтып қалдыңыз, жеке авторлық әнім шықса деп. Біздің сізге қояр дейміз ба, ұсынысымыз, талабымыз бар. Біздің телеарнаға келіп сол әннің тұсауын кессек, иә? Ол қай кезде болады? Енді жаңа айттым ғой, еркек деген өз сөзіне жауап беру керек. Әрине, сіздердің телеканалдарыңызда осындай бағдарламаларыңызда сол әннің тұсауы кесілсе, нұрдың үстіне нұр мен үшін бір керемет құрмет деп білемін. Заң мамандығын оқыдыңыз, заңгер, иә? Иә. Бірақ мамандық бойынша жұмыс істеген жоқсыз. Жалпы өзіңізді сол оқыған мамандығыңыз бойынша көресіз бе? Соны көрмейді екен. Сол оқып жүріп мен осы той бағытына кетіп қалдым. Өнер бағытына кетіп қалдым. Осы маған жүрегіме жақын. Ал мен ана жаққа барсам, баруға болады қазір енді. Бірақ білмеймін, менікі емес. Мен оны істей алмаймын. Мен қазір енді қазақ тілі әдебиетін оқып отырмын. Тағы білім алып отырсың? Тағы да білім алып отырмын. Енді айтып отырмын ғой, мен ағаларымның қасында көп жүремін. Мен ағамның арасында докторлар көп, доктор науктар көп. Солардың ақылы бойынша, бағыт-бағдары бойынша екінші білім алып жатырмын. Екінші білім алып жатырмын. Магистратура оқа деген кісілер бар тұғын. Шынын ойлайтын жоқ, қайтем мен. Бір диплом болса болды. Ертең күндіз мектепте жұмыс істеп, балаларға сабағымды беріп аламын. Сосын кешке тойыма кетемін деп. Өйткені той мәңгі емес, бірақ қазақ тілі әдебиетін оқып жатырмын. Қазір бакалавр, сосын магистратура, сосын докторантурамды оқуға сондай кәм мақсаттарымды қойып жатырмын да. Бұйырса ертең әзірше сен дипломға жұмыс істейсің, сосын дипломаға жұмыс істейсің. Дипломаға жұмыс істейсің, керемет қой. Өйткені біз әрі кетсе бір 35 или кім біледі шабыт ол келмей қалуы мүмкін өмірі. Келесі жылы менде шабыт болмай қалуы мүмкін. Немесе 35 жасыма дейін шабыт дүркіреп тұруы мүмкін. Біз 35-тен келгеннен кейін неше түрлі трендтер шығып жатыр. Қазір біз трендтегі әзілдерді айтып күлдіріп аламыз. Ертең біз 35-37 дегенде біз сол трендтегі әзілді айтсақ та, біздің аузымыздан шығатын әңгіме, әзіл бізге қарайды да 2015 жылы.
өзіне жағаспайтын істі істеп атқан бір тілік пен деген секілді. Бәрі өзінің уақытымен десе, заманға сай дейсіз ғой. Иә, сұхбат барысында біраз тақырыптарды қозғадық, сізбен жақынырақ таныстық. Осылай уақытыңызды бөліп, біздің студиямызға, мейман болғаныңызға көп рахмет. Дегенмен бізге берілген уақыт осымен тәмам. Рахмет, Ақбота ханым, сіздерге де тағы да өзімді ризашылығымды білдіріп кетейін. Лайв түрде 200-300 адамның алдында той басқара береміз ғой. Саспай, ал бірақ енді мына жерде осындай камералар болғаннан кейін енді кішкене сасылақ тақпаласың. Бірақ керемет күшті сұхбат болды. Қостанайымыздың телеканалдары тек қана алдыңғы қатарларда болсын. Мен тілегім. Көп рахмет. Құрметті көрермен, келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.